Салауатты өмір салтын ұстану үшін ақша төлеп спортсалдарға барудың қажеті жоқ. Тек еңбек пен төзімділікті талап ететін көше спортына көңіл бөлсеңіз жеткілікті. Оған паркур жасап, скейтборд және ролик тебумен қатар стрит-воркаут та жатады. Ақштан бастау алған әуесқой спорт түріне елімізде ерекше көңіл бөлінеді. Бізде стрит-воркаутқа арналған әлемдегі алғаш жаттығу залын ашу және дүние жүзінде мемлекет таныған тұңғыш ұйым атану арманы пайда болды. Ол арман бүгінде орындалып отыр. 2009 жылдан бастап Қазақстанда стрит-воркаут дамып келеді. Еліміздің барлық аймағында 80-ге жуық спорт алаңы салынған. Бұл субмәдениет бойынша әлемдегі ең алғаш тіркелген ұйым Қазақстандық стрит-воркаут федерациясы. 2014 жылы Елордада 75 елден келген воркаутерлер арасында әлем чемпионаты өтіп, бас жүлдені біздің спортшылар еленді. Көше спортының тағы бір ерекшелігі жас талғамауында. 79 жастағы Мэлс Молдағалиев 65 жыл бойы спортпен шұғылданып келеді. Ақшасыз осында жаттығу жасап жатырым. Салауатты өмір керек бізге. Қартаймау керек. Сосын жаздыгүні Астана паркқа барам. Жастар еліктейді, жаттығады. Мен де сол тұрсамын. Бұл спортта еліміздің белгілі тұлғалары да қолдайды. Олар министр Арстанбек Мұхамедиұлы, әнші Қайрат Нұртас, боксшы Серік Сәпиев, актер Әділ Ахметов. Стрит-воркаут адамның өзін-өзі дамытып шұғылдануына арналған. Артықшылықтарына қолжетімділік пен қауіпсіздік жатады. Онда әркім өз салмағымен ғана жұмыс істейді. Белгіленген нақты бір бағдарлама жоқ. Уақыт пен орын таңдамайды. Әрі кез келген спорт түріне негіз бола алады. Бойыңызға күш тартып, сенімділігіңізді арттыруға таптырмас мүмкіндік.